Құрметті қазақстандықтар, сіздерді Алматы қаласы Жетісу ауданы номері 87 жалпы білім беретін мектептің ұжымы ұлттық мереке Қазақстан Республикасының күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Ынтымақты ұран, татулықты ту еткен бейбіт халқымыз осы уақыт аралығында толағай табыстарға жетті. Мемлекетіміздің қарқынды дамуы тұрақты саясат пен ішкі бірліктің арқасы. Рухы биік, намысты да білімді ұрпағымыз көп болсын. Тағдыры ортақ тұтас халқымыздың татулығын сақтау біздің басты мұратымыз. Бірлігіміз бекем, тірлігіміз тиянақты болсын. Қазақ болып тумағанда нетер ем, бұл жалғаннан бақыт таппай өтер ем. Желдей жүйрік жылқы мінбей жалғанда, аламанда ат оздырмай кетер ем. Қазақ болып тумағанда нетер ем, өкінішпен өртенер ем, өтер ем. Қасиетті домбыраны қолға алмай, қоңыр үнді әуелетпей кетер ем. Мен қазақпын, бойымдағы қан қазақ. Мен қазақпын, мен айтатын жыр қазақ. Сүйеу болсын, тіреу болсын мың қазақ. Сүрінгенге, бүлінгенге бір қазақ, бір қазақ. Сүйеу болсын, тіреу болсын мың қазақ. Сүрінгенге, бүлінгенге бір қазақ.